Мен Утебаева Эльвира Түлкібайқызы. Жұлдыз балабақшасында тәрбиеші қызметін атқарып келе жатқаныма биыл 6 жыл толады. Тәрбиеші болу менің армандарымның бірі. Себебі мен балалармен жұмыс жасауды, олардың өсіп өркендеуіне көмектесуді, әрі олардың әдемі, ақылды және саналы азамат болып қалыптасуына үлес қосуды маңызды деп санаймын. Бұл мамандықтың ерекшелігі, ол тек білім беру қана емес, сонымен қатар балаларға өмірлік дағдыларды үйрету. Менің мақсатым балалардың бойына жақсы қасиеттер мен қабілеттерді қалыптастыру, олардың білімдерін кеңейту, бүгінгі күн талабына сай шебер ұстаз болу. Бұл жолда мен жалғыз емеспін, қасымда бірге еңбек етіп жүрген қадірлі әріптестерім бар. Біз бір ұжым болып, бір мақсат үшін қызмет етеміз. Бір-бірімізге демеу болып, тәжірибе алмасып, өзара ақылдаса отырып, ортақ мүдде жолында аянбай еңбек етіп келеміз. Себебі біздің алдымыздағы міндет бала жүрегіне мейірім ұялату, білімге деген қызығушылықтарын ояту, балалардың өмірге деген сенімін арттыру. Менің ұстанымымның негізі әр баланың жеке тұлғасын құрметтеу. Әрбір бала ерекше, өзіне тән қабілеттері мен қызығушылықтары бар. Сондықтан мен балалармен жұмыс істегенде олардың жеке ерекшеліктерін ескере отырып, әр қайсысына жеке көзқараспен қарауға тырысамын. Бұл оларға өздерін сенімді сезінуге және өз қабілеттерін дамытуға мүмкіндік береді. Тәрбиеші ретінде мен балалардың танымдық қабілеттерін дамыту үшін әртүрлі ойын әдістерін, шығармашылық тапсырмалар мен жекелей жұмыстарды қолдануды жоспарлаймын. Оқыту мен тәрбие беру интеграциясы бұл балалардың жан-жақты дамуына ықпал етеді. Мысалы, ертегі айту, сурет салу, музыкалық ойындар арқылы балалардың тілдік шығармашылық және әлеуметтік дағдылары дамиды. Ойын балалардың танымдық дағдыларын дамытудағы ең тиімді құрал болып табылады. Мен ұйымдастырған іс-әрекетте ойын элементтерін пайдалана отырып, олардың қызығушылығын арттырамын. Ойын арқылы балалар жан-жақты білім алады, өзара қарым-қатынас орнатады және шығармашылық қабілеттері дамиды. Ұйымдастырылған іс-әрекетте баланың таңдауы бойынша дамытушы ортаға бөлу арқылы жан-жақты танымдық қабілеттің, шығармашылық ойлауын, тілін, әлеуметтік және тұлғалық қасиеттерін жетілдіруге болады. Дамытушы ортаның негізгі талаптары: қауіпсіздік, қолжетімді, эстетикалық талаптарға сай, баланың қызығушылығын арттыруға бағытталуы, өз бетінше әрекет етуге мүмкіндіктер береді. Сонымен қатар менің ұстанымымның тағы бір маңызды аспектісі отбасы мен тәрбиеші арасындағы ынтымақтастық. Балалардың дамуына ата-аналардың қатысуы өте маңызды. Мен ата-аналармен тығыз байланыс орнатып, олардың пікірі мен ұсыныстарын ескеремін. Бірлескен жұмыс балалардың дамуына оң әсерін тигізеді. Тәрбиеші болу тек кәсіби міндеттерді орындаумен шектелмейді. Ол сонымен қатар қоғамға жауапкершілікпен қарауды білдіреді. Балабақшада тәрбиеші ретінде мен балаларға дұрыс тәрбие беру арқылы қоғамдағы мәселелерді шешуге өз үлесімді қосқым келеді. Әсіресе балаларды өз құқықтарын білуге, өзара құрметпен қарауға және қоғамның белсенді мүшесі болуға үйрету менің басты мақсатымның бірі. Мен үшін тәрбиеші болу бұл үздіксіз өзін-өзі жетілдіру мен кәсіби даму процесі. Заманауи білім беру әдістері мен педагогикалық инновацияларды үйрену. Әртүрлі тренингтер мен семинарларға қатысу арқылы мен өз білімімді және дағдыларымды жетілдіруді мақсат етемін. Бұл менің балаларға сапалы білім, тәрбие беруіме мүмкіндік береді. Демек, мен бойымдағы бар жігер күшімді, күш-қуатымды, жанашылдығымды, талапты әрі талантты шәкірттермен тәрбиелеуге жұмсауым керек деп білемін.